Эфирде Республикалық радиодың ноғай бөлігі. Күн жақсы болсын бәрі жолдастар. Заман сөйле 13 сағат 10 дақиқа. Баслаймыз. Күйгон елде енеттен игі деп аталған біздің радио беруімізді. С гепатиттің вирусы қалай өткір сондай болып хроникалық инфекцияда тудырмаға болады. ВГС-тің өткір инфекциялары өзлерін білдірмей озадылар. Ем көбінше яшауға қауфлы маразға еткермейділер. Инфекциялардың 30-ға юық проценті 6 айдың бойында емленеді. Қалған 70%-інде ВГС-тің хроникалық инфекциясы өрленеді. ВГС-тің хроникалық инфекциясы болған ларда кезулде 20 yıldın boyunda bağırlarında cirozdun örlen uqaflığın 15%'ten 30%'ke deyin yetedi. Vozdun bildirulerine kore bugünge künge C gepatitpen yaşaytağanların sanının 58 milyonğa deyin tömenlengen. 2018 yılda kronikalıq C gepatitten 71 milyon adem marazlanğan ama yıl sayın marazlanğan milyon yarım yağı patientler registrasyon Selanadılar. 2019 yılda 290 mıngı yuk adem C gepatitin tuğra sonluklarından bağırdın cirozundan ölgünler. C gepatit sağ dünya boyunca yayılgan. Ekspertlik bağlarına göre Rusya Federasyonu'da C gepatitpen infekciyalanğanların sanı 4 milyon yarınga deyim yetedim. Rusya marazban yayılgan krallar arasında 5-ci orında turadı. Bizim kralga Avrupa regionda Ауырғанларының орта санынан үштен бір кесеге тиеді. С гепатит вирусын яйлуымен бізге юқ күн туар Европа қырылардан тұрадылар. С гепатитін яйлуының қауфлық yolları. Медициналық алат садақтын айырым айтқанда шприцлеріні әм инелердің ден саулықты сақлау учреждениелерде қайтараланып, яды тиісті стерилизацияланмай қолануы, скринингтен өтпеген қанды әм қан продуктларын құю, ине көму мен қолданатаған наркотиклердің өзлестіруде ортақ ине көму алатлардың қолдануы. С гепатит емшек сүттен, тамақ азықтан, судан яде құшақласудан инфекцияланған адеммен бірге ас ішуден, наркотиклерден қолданудан көшірілмейді. С гепатиттің инкубациялық шағы 2 жұмадан 6 айға дейін созылады. 80-ге жуық процент бастапқы инфекция өзін білдірмей озады. Мараз өткір кепте озатағанларда кеуделерінің ісілігі 38 градусқа дейін көтерілмеге болады. Оң қабырғаларының астында ауырлық сезіледі. Әдем тез арыйды, аз ішкісі келмейді. Сом етлері ауырыйды, терісі ем көзінің ағы сарғаяды. Деп білдіреді, инфекциялық маразлар бойынша штаттан тысқары бас специалистім, Қарашай Шеркеш Республикасын инфекциялық клиникалық больницадың ем спитті профилактикалау, ем күресу бойынша орталықтың бас врачы, медициналық ілмілерінің кандидаты, Yoğarı kategoriyalı врач-инфекционисті Людмила Ртишева. Бәлі елдастар сөйлі тыңлаңыз Дагестанның халқ шайыры Ануарбек Култаевтың «Үйкон сыйман пайдаланған шайыр» деген мақаласынан бір үзікті. 2023 yıl Дагестанның халқ шайыры Расул Гамзатовтың туғаны 100 yıllық толады. Сонымен байланыста менім есімем 1963 yıldың май айы келеді. Сол заманда мен Қарашай Шеркеш Пед институтын филология факультетінің 3-ші курсында оқытаған едім. Май айы. Карачайс қаласы бір әлемет болып түрленген. Табиаттың қорқ атқан шағында қалаға қабарды балқар жұртынан бір көп жазушылар, шайырлар келділер. Көптің санында аты Саулғай қыралымызға белгіленген қабарды балқар жерінің халық шайыры Қайсын Кулиев те бар еді.
İnstitutun studentleri hem okutuvşaları konaklarman yol ıspağa dep oku otanının keng bölmesine yığılganlar. Keşliktin institutun rektörü Umar Aliyev özü yürgüstü. Yol ıspı Maksim Getuyev, Kerim Attarov hem barisde Ükun Sıyman berilgen yolukkan Kaysın Kuliyev şıgıp söyledi. Balkar hem orıs tillerinde öz asarlarını okudular. Kaysın Kuliyev öz sözünde kompletli sovet adabiyatı hem onun elşileri hakkında kızıklı haberlerdi. Ol köplegen yılı sözlerdi Dagestan şair Rasul Gamzatov hakkında da aittim. Rasul Gamzatov menim yuk dosım da em süyör şairim boladı, dedi ol. Yolgıstan söz yatlaular yazuman karlitağın suyentlerge berildi. Birden sahnadan menim tıkımım da aytıldı. Bas degende men sespekledim ama kenemde sahnağa şıktım. Menim Dagestanım degen yatlaundı okudum. Bir neşe söz Dagestan hakkında onun köp milletli halka hakkında da aittim. Öz sözümde Rasul Gamzatov'tı belgili Dagestan şairi ekenin hem onun atın Saulay Dünya Tanıtağın hakkında da aitpağay buldum. Saulay Dünya Tanıtağın hakkında da aitpay bolmadım. Men onun yazılganların noğay tiline köşiremen. Tek şairde tanımayman hem onuman bir de körispemen. Dedim men. Son yılganlarga Gamzatov'tın sosu dörtlügün okup esirdim. Biyikte yıldızlarga em kökke raketalar bir toktalsız uşarlar, insanlar insanlar büyük yıldızlar, yazganım man yetsem tek sizge. Keşlik sonuna yetti, emmen Kaysın Kuliyev'tin yanına yanastım. Biz kolastık, ol mağa bek yılı söylep basladım. Anwar Bek, Rasul Gamzatov'tin yazganlarının noğay tiline köşiretağanın begaru, ol bek kerek zat, şairler bir-birine süytüp turmağa kerekler. Sen toktalma. Dagestan halklarının şairlerinin yazganlarının noğay tiline köşirim. Köşirmegenlerdi bir kitap et, şarmağa da bolmağa olayak. Men onu begaru bilemen. Özünden bek yintığındı da baspağa azırlen. Dagestan'a kaytkanda bas dep Makhachkala'a barıp Rasuman tanıs. Siz bek tanıs bolmağa yaraydı, dedi ol. Bəli yollaslar sölesiz tınladığınız Andurbek Kultayev'tin Ükun Sıyman paydalanan şair degen makala aslan bir üzüktü. Kelgende korkup kaçsam ta sağa hay
айдай бетпен қарарман айташ юрттым мен саға не дермен деп айтарман сүттін берген анамға не дермен деп айтарман маға сенген атамға Onan korluk bolar mı? Senin için tuğan el karamaldı yeter men kerek yerde yarganıp yangan otka kırer men. Тыңлаңыз Асан Аймановтың «Із қалды» деген ятлауын. Әзіз яның аямадың, ян тептеріп іследің, атың істе айттырып кесек өтпек тіследің, істе таптың ұсталық, саулық денде бар заман, йылы сөзің жүректе отты яқан әр заман, Құдай берген өмірді ақ жүрекпен яшадың, алал іспен табылған таза істі ашадың. Қосым сұнтар қос Мезат көрдің ұшқанда Айдай ару сұлу қыз Шықпады ма алдыңа Шықпады ма алдыңа
Sunkar kosum, sunkar kos. Amanatım etaba. Kore kalsan sen onu. Menden salam ber taga. Menden salam ber taga. Sunkar kos, yollar bizde kosarma. Aru yastan aru kız, bir bolarma yaşalda. Bir bolarma yaşalda. Ногайым, әділ болған ногайым, өмірлердің бойында өз еркін ол сақлаған ақ ниетлі ойында, төсі толы мал болған, асы май ем бал болған, бәтірлері дау болған, яшауы бай бау болған. Язықысы отлақта аслаған туарын, түйелерін қойларын, қара малын атларын, ногай баққан елқысын, көшіп еркін сөлінде, қазымынан көкісін, даңқылы байқал көлінде. Yazlық келді ауылға, ердің етін қабатын, өті бірден емере, ердің буын тасытып, күн елмайды елімде, күн елмайды елімде, өлен түртті аулада, шешек атты тереклер, берекетлі бауларда, сосы шақты ұянды, ұйқылап қалған табиат, яз келген деп қуанды, қарт енейім Аминат, төгөректі яйнатып, yazlık келді ауылға, егіншілер шабысып, іс басланды даңғылды.
Бәлі ұласылар, сонман бізім бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.